Елімізде Челленджер 200 ұшағы құлап, 21 адамның опат болуына орай 31 қаңтар жалпыұлттық аза тұту күні деп жарияланды. Осылайша соңғы 7 айда осымен 3-ші рет қаралы күн жарияланып отыр. Ал марқұмдардың жақындары түнімен орталық мәйітхана есігін күзетіп шықты. Тек таң ата сүйектерге жүргізілген сараптама қорытындысы жариялана бастады. Түске дейін 5 мәйітті туыстары танып көрді. Мамандар мәйіт толық сараптамадан өткеннен кейін ғана жақындарына табысталады деп отыр. Ал еліміздің бас прокуратурасы Челленджер 200 ұшағындағы қара жәшікті 15 күнде оқып, қорытындысын жарияламақ. Ал әзірге алдын ала жасалған болжам бойынша әуе көлігінің апатқа ұшырауына ауа райының қолайсыздығы, яғни көз байлайтын қалың тұман кедергі болған делінуде. Бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бір айнаның айқайы, мына жол апатына осылай демеске болмас. Тәртіп сақшыларын дүрліктірген оқиға түнде Мұқанов пен Гоголь көшелерінің қиылысында болған. Ақ қар көк мұзды есепке алмаған Toyota жүргізушісі қаңтарылып тұрған Volkswagen-ге тым тақап айнасын сындырып кетіпті. Айнасы сынғанын көрген неміс тұлпарының иесі айқайға басып, Toyota жүргізушісінің құжаттарын тартып алыпты. Анауда қарап қалмаған, жағаласа кетіп, қарсыласының ұялы телефонын жұлып алыпты. Жаға жыртысқан жүргізушілер бірінің үстінен бірі арыз жазамыз деп тәртіп сақшыларын шақырысты. Вот без тамбуля приехали, пропали, сказали, все, мы деньги отдаем, без проблем. Вопрос еще. А сейчас начинают угрожать всякие, забрали у племянника сотку. Оқиға орнына жол сақшыларымен бірге патрульдік полиция да келді. Айна туғызған ашудың кесірінен жарты сағатқа жуық бұрқ сарқ еткен жүргізушілер ақыры сабаларына түсті. Алғашында кінәсін мойындағысы келмеген Toyota жүргізушісі сабасына түсіп, айнаның құнын төлеп жайларына тарқасты. Түнде Райымбек пен Фурманов көшелерінің қиылысында екі көлік қағысып, бір адам жарақат алды. Екі көлікте Фурманов көшесінің бойымен қозғалып келе жатқан. Хюндай жүргізушісі Райымбек даңғылына жеткенде солға бұрылайын деп тоқтап тұрғанмен, өрге қарай келе жатқан Хонда бар жылдамдығымен келіп соқты деп отыр. Салдарынан Хюндайдың ішінде болған жолаушы жарақат алды. Соққыдан миы шайқалыпты. Жедел жәрдем дәрігерлері жолаушыны ауруханаға жеткізді. Қазір жағдайы түзеліпті. Қайсы қатты кеп ұрды? Хонда ма? Мұнда тұрған ғой. Бұл бұрылайын деп тұрған ба? Тұрған ба? Бұрылайын деп тұрған ба? Әзірге апаттың қай жүргізуші кесірінен болғандығы белгісіз. Хонда жүргізушісі басты бағыттағы маған Хюндай жол беру керек еді. Оның үстіне жертайғақ тежегішті қанша бассам да апаттан қашып құтыла алмадым дейді. Ал Хюндай жүргізушісі болса, мен тоқтап тұрғанмын. Хонда қарсы бағытқа шығып кетті. Соның салдарынан ұрылдық деп отыр. Қайсысының сөзі шындыққа жанасатындығы әкімшілік сотта белгілі болмақ. Ауа райының қолайсыздығынан жол апатына ұшырадым. Шәріпов көшесімен оңтүстікке жеткен Volkswagen жүргізушісі осылай ақталды. Шевченко көшесіне жеткенде тежегіш басқан оның көлігі тоқтамай сырғанап отырып, басты бағыт саналатын жолға шығып кетіпті. Осы кезде Шевченкомен келе жатқан Range Rover келіп соққан. Jetta-ның тұмсығын бұзған джипта 10 метрдей тайғанап барып, әрең тоқтапты. Апатқа кінәлі Volkswagen жүргізушісі жол таңдамайтын көліктің жылдамдығы қатты болмағанда тоқтап үлгеретін еді. Екі ортада басын бәлеге қалды деп шарасыздық танытуда. Қатты соққыдан Jetta-ның ішінде болған жолаушы жарақат алды. Ол дәрігердің алғашқы көмегінен кейін ауруханаға жеткізілді. Апаттың салдарынан темір жолды тазалауға шыққан қос трамвайда бір сағатқа жоқ тұрып қалды. Жол полициясы келіп, екі жүргізуші түсінігіне хаттама толтырылып, апаттың сызбасы жасалды. Неміс көлігінің жүргізушісі сотта джип жылдамдығының жоғары болғанын дәлелдеп көрмек екен. Бірақ ол әлсіз үміт. Ол әрекетінен түк шықпасы өз көлігімен бірге Range Rover-ді де қалпына келтіру үшін қомақты қаржы шығаруына тура келеді. Әуезов ауданының прокуратурасы Түркиядан контрабандалық тауар тасушы топ ташкере қылды. Алаяқтар Алакөл кеден бекетінен 3 жүк көлігін транзиттік декларациямен рәсімдеп, Алматы арқылы оңтүстік Қазақстан облысына алып өтпек болған. Алайда ол тауарлар діттеген жеріне жетпей, жүктер Алматыда түсірілді. При
пересечении границы непосредственно на Ауэзовского района данные автомашины были задержаны. Установлено, что перевозка осуществлялась в нарушении таможенного законодательства. Данные транспортные средства в пункт назначения направлялись, а разгружались в городе Алматы. Указанная группа вот, на протяжении длительного времени был организован канал поставки товаров через Республику Узбекистан. Сондай-ақ аудандық прокуратура есірткі дәрілермен қолдан жасауға болатын жарылғыш заттар дайындап үйрететін бірнеше сайттарды жабуға шағым түсірген. Иски внесены о запрете распространения сайтов, касающихся изготовления наркотических средств и самодельных взрывных устройств. Кроме того, в этом году внимание уделялось также и защите прав предпринимателей. За прошедший год нами выявлено свыше 170 фактов нарушений прав предпринимателей. Жалпы өткен жылы аудандық прокуратура 550-ден аса лауазымды тұлғаны жауапкершілікке тартып, 4 қылмыстық іс қозғаған. Бас аяғы үкіметке 100 миллион теңгеден аса шығын келіпті. Алмалы ауданының ішкі істер бөлімі Баратова Құрпақ бүбі Тоқтахуноваға іздеу жариялайды. 2012 жылдың 16 қазанында үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп, бүгінге дейін оралмаған. Бойы 160 сантиметр, шашы қысқа, арық денелі. Егер Құрпақ бүбі Баратова жайлы ақпарат білетін азаматтар болса, экрандағы телефон нөмірлері арқылы хабар беруін сұраймыз. Туған туыстары Тұрғанбай Әбуевке іздеу салады. Іле ауданы Қарой ауылының тұрғыны. 1982 жылы туған Тұрғанбай 2012 жылдың 20 наурызында үйінен шығып кетіп, әлі күнге дейін оралмапты. Тұрғанбай Әбуевті кездестірген немесе ол жайлы бір дерек білетін азаматтар болса, көрсетілген нөмірлерге хабарласуларын сұраймыз. Туған туыстары Жүсіппай Шержановқа іздеу салады. Іле ауданы Екпінді ауылының тұрғыны. 1942 жылы туған қарт 2011 жылдың 12 мамырында үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп, бүгінге дейін оралмаған. Орта бойлы, толықтау. Оң жақ жағында тыртығы бар. Егер кімде-кім Жүсіппай Шержановты көрген немесе қандай да бір ақпарат білетіндер болса, төменде көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласуларын сұраймыз.